Сәлем, достар! Сіздермен бірге Дәурен KZ. Бүгін біз қазақша прикол түсіреміз, әрине. Мына шал мен бала. Енді біз бастаймыз. Міне. Достар, міне, аузына. Ойбай, мен құлаймын, дос. Ай, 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 шал, маған көмектесші, ата, ата, маған көмектесе қойшы, мен қазір мына жерден құлайын деп жатырмын, мен өлемін сосын, ата. Жоқ, мен саған, ата, мені көмектесе қойшы, ата. Жоқ, мен саған көмектесе алмаймын, менің белім ауырады, сырқаттанамын. Ата, неге? Өйткені мен кәрімін, сен жап жассың, сенің күшің көп, ал менікі әлсізденіп баратыр. Енді өзің шық. Мен қалай шығамын? Мен төменді қара, мен төмен, жоғарыдан қорқамын. Ай, басым, қан ақты. Ха-ха, өзіңе де сол керек. Достар, бұл видеоны лайк басыңыздар, комментарий қылыңыздар и сау болыңыздар.